Қоғам белсендісі Инга Иманбай әдеттегідей аптасына бір рет сауда орындарына өзінше рейд жүргізеді. Тең дәрежелі кедендік одақтағы үштіктің тауарларын өз көзімен көріп, сапалысын алу үшін. Бірақ бұл жолы отандық өнім органик шырынын алды. Және бұл сусынды көпшілікпен бөлісіп ішуді жөн санады. Себебі Тристан Мачитидзе Алматыдағы гүржі мейманханаларының бірінде аспазшы. Қазақстанға 2008 жылы Ресей гүржі арасындағы 5 күндік соғыстан кейін келіпті. Ресми Кремльдің саяси мақсатта өз нарығынан өзге елдің тауарларын қуғындауы үйреншікті абыройсыз тірлігі. Мәскеу біздің шарабымызға тыйым салғанымен Кремль елдері жасырынып талай ішкен болар дейді. Бұл саясат, бірақ мен саяси көзқараспен қарағым келмейді. Өйткені орыс және грузин халқы аралас өмір сүрген. Қарапайым орыс халқы қашан да біздің шарабымызды жақсы көрген. Біздің шарапсыз күндерін елестете алмайды. Кейбір адамдар ұнатқысы келмейді. Жас ұрпақтарын бізге қарсы тәрбиелеп те жатыр. Беларусь президенті Лукашенко Ресей бізді алдады деп мәлімдеме жасап үлгерді. Ол Кремль уәдесінде тұрмады. Өз нарығына тауарларымызды жібермеуді деген уәжін жария етті. Ал ресми Астанада өкпе жоқ, үлкен ағасының бауырында. Өтпелі кезеңдер жүріп жатыр оппозицияда. Оппозиция билікке тиісті деңгейде қайрат танытпай отыр. Сондықтан олар Мәскеудің де мазасын алмауда. Жемқор билік түрлі құйтырқы жолменен біресе ақш, енді біресе Қытай, Ресеймен келісім шарттар жасағасын өзінің сыртқы саясатын жоғалтып алған. Сөйтіп Ресейдің толық жетегінде. Бұған дейін Ресей Украина тәттісі Рошинде химиялық қоспа бар деп өздерінде сатылуға тыйым салған болатын. Қазақстан жағы болса, кәмпиттен зиянды заттардың табылмағанын жария еткен. Енді Ресей нарығынан шыққан қазақстандық аз ғана өнімнің бірі органик шырыны саясат шырмауына түсіп тұр.